Қызылордада бес әлеуметтік дүкен ашылды. Сауда орындарында көкөніс пен жеміс-жидек өнімдері базар бағасынан арзан сатылады. Жалпы облыс аумағында осындай 17 нысан жұмыс істеп тұр. Жаңа дүкендердің ашылуымен өнімдердің бағасы тұрақталып, жұртшылықтың арзан азыққа деген сұранысы артты. Әдетте қысайларында бағасы қымбаттай түсетін көкөністер мен жеміс-жидектерге деген сұраныс артқан. Облыс орталығында төмен бағада өнімдер сатылатын дүкендер желісі іске қосылды. Сауда нүктелерінде таң сәріден бастап тұтынушылар қатары көп. Бүгінде мұнда әлеуметтік маңыздағы азық-түліктер базар бағамынан 15-20% арзан сатылуда. Үш жерден келіп өзімізге күнделікті пайдаланатын азық-түлігімізді алып тұрамыз. Осы картошка 85 теңгеден алып отырмыз, басқа магазиндерде 150-145 теңгеден дейді. Төмен бағадағы дүкендер ашуды Байқоңыр әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы азықтандыру комбинаты KZ жеке серіктестігімен бірлесіп жүзеге асырды. Жоба аясында былтыр 12 әлеуметтік сауда орны ашылған болатын. Ал жаңа жылдан бастап олардың қатары 17-ге жетті. Жаңа дүкендерге 130 миллион теңге жұмсалды. Бағаны тоқтандыру деп былай неге жәрмеңкеде аштық. Ашылғанда бері бәрін қосқанда 4,5 миллион теңгедей саттық, бәрін қосқанда. Қалада жақын күндері аумағы 1000 шаршы метр болатын сауда орны іске қосылады. Сондай-ақ аймақта ауыл шаруашылығы өнімдерінің бағасын тұрақтандыру қоры жұмыс жасауда. Азық сақтайтын арнайы қоймада еліміздің барлық өңірлерінен әлеуметтік маңыздағы өнімдер әкелініп, сауда орындарына жіберіледі. Рауан Мыңбаев, Әлхайдар Тұрлыханов, Қызылорда.